баланы мысалға дені дұрыс адам тастамайды ондай жерге. Және де біздің қазағымыз тектілікке қарайды ғой. Ол кім білсін қандай отбасынан шыққанын, және болашақта не болатынына, қандай бала болып өсетініне ешкімде кепіл жоқ қой. Негізі жетінде де жеті ата бар деген қазақта жақсы сөз бар. Енді бұндай енді шамалар жетпей жатса ұл көтеруге, бала алып келуге дүниеге, жетімдер үйінен асырабасын, өзіміздің қазақтар, өзіміздің қазақ іні қарындастарымызды асырамағанда, шетелдің азаматтары келіп алып кетіп жатыр да. Біз қазағымыз жетім мен жесірді ешқашан жылатпағанбыз. Жетім көрсең жебей жүр дейді ғой. Жаңа Сержан айтып жатыр, ол тексіз болады деп. Ол бала таңдамайды ғой ата-анасын. Бала сондай тағдырмен келеді. Құдай сақтасын, ешқайсымыз білмейміз кімде қандай тағдыр болатынын болашақта. Өмірде мен болған ондай, менде емес, менің бір таныстарымды, олар да солай асырап алды. Енді бәріміз түсінеміз, бала ешқандай кінәсі жоқ. Ол бәрі екі адамның кінәсі.